Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі күнімізге сәттілік тілей отырып, жаратылыстану сабағын бастаймыз. Бүгінгі біздің жаңа сабағымыздың тақырыбы дыбыстың қасиеттерін қалай пайдаланады. Бүгінгі сабақтан балалар сендер дыбыс қаттылығының дыбыс көзі мен қабылдағыш арасында қашықтыққа тәуелділігін түсінетін боласыңдар. Балалар, енді мына дыбыстарды мұқият тыңдаңдар. Балалар, қандай дыбыстарды таныдыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Сарқыраманың даусы, масаның ызыны, тоқылдақтың тоқылдаған дыбысы екен. Енді сабақтың басында жедел жауап беріп көрейікші. Балық аулау кезінде неліктен шуламау керек? Жарайсыңдар. Суда дыбыс күшейіп, тезірек таралады екен. Неліктен біз масаның ызынын қасымызға жақын ұшып келгенде ғана естейміз? Ойланып көрейікші. Дұрыс айтасыңдар. Арақашықтық артқан сайын дыбыс қаттылығы кемейді. Тоқылдақтың тоқылдаған дыбысы неге ағаштың кес келген жағынан естіледі? Өте жақсы. Себебі тоқылдақтың тоқылы бүкіл орманға таралады. Сол себепті дыбыс толқындары барлық жаққа естіледі екен. Балалар, жануарлар әр түрлі дыбыс шығарады. Қазір арнайы электрондық қосымшасын қолдана отыра оқулықтағы жануарлардың дыбыстарын тыңдап көрейік. Балалар, осы жануарлардың дыбыстарында қандай айырмашылық байқадыңдар? Я, дұрыс айтасыңдар. Кейбір жануарлардың дыбыстары қатты болады екен, ал кейбір жануарлардың дыбыстары бәсең шығады екен. Балалар, жануарлар мұндай дыбыстарды қандай жағдайда шығару мүмкін деп ойлайсыңдар? Жарайсыңдар. Жануарлар егер ұялары бос емес болса, арақашықтықты анықтау үшін, бір-бірімен хабарласу үшін, қауіп жайлы ескерту үшін дыбыстарды пайдаланады екен. Ал арыстанның даусы мен саршұнақ шығаратын дыбыстың қандай айырмашылығы бар? Өте жақсы балалар. Арыстан басқа жануарлар жақындаса, өз аумағы екенін ескертіп, ырылдайды. Оның төмен дыбысты ырылы бірнеше шақырымға жетеді. Ал саршына қауіп сезсе, өзінің шиқылымен маңайындағыларға хабар береді. Аңдардың үнемі қозғалып тұратын құлақтары жан-жақтағы өте әлсіз, естілер-естілмес дыбыстарға дейін естиді екен. Құрметті оқушылар, мен сендерге видео материал көрсетпекшімін. Қарап, мұқият тыңдап отырайық. Олардың дыбыстарға қалай құлақ түретіне назар аударайық. Елік Қазақстан даласы мекендейтін өте жүйрік жануар. Неліктен оның құлағы өте үлкен әрі қозғалғыш болады деп ойлайсыңдар?
Дұрыс айтасыңдар. Олардың құлақтары дыбыс шыққан жаққа қарай үнемі бұрылып тұрады екен. Көптеген жануарлар мен балық адам ести алмайтын дыбыстарды естейді. Есту қабілеті жануарлардың өмірін сақтайды. Себебі олар жауының жақындағанын дер кезінде ести алады. Циркте үйретушілер иттер ғана ести алатын ысқырықтарды пайдаланады. Өйткені адамдар біле бермейтін белгі береді. Немесе полиция қызметкерлерін алатын болсақ, олар да иттеріне ысқырық пен қылмыскерлердің білмейтін белгі беріледі екен. Балалар, сендер білесіңдер ме? Көп киттер бір-бірімен дыбыс шығару арқылы сөйлеседі. Олар бірін-бірі 1600 километрден астам қашықтықтан естиді. Ал дыбыстарының қаттылығы реактивті ұшақтың дыбысынан да күшті екен. Балалар, есте сақтаңдар, дыбыстың қаттылығы ара қашықтыққа байланысты болады екен. Төмен дыбыстар жоғарғы дыбыстарға қарағанда алысқа жақсы жетеді екен. Ал олай болса, көп киттің дыбысын естіп көрейікші. Балалар, келесі тапсырманы орындап көрек. Жануарлар қай уақытта қалай дыбыстайтынын анықтап, дәптерімізге жазайық. Піл дабыл қағады. Оның дабыл қаққаны табынды жиналуға шақыру белгісі. Мысық пырылдайды. Оның пырылы қауіпсіздік жайлы белгі екен. Сиыр мөңірейді. Оның мөңірегені табынға өзін қайда екенін білдіру белгісі екен. Ит үреді. Оның үргені қауіп төндіру белгісі екен. Өте жақсы балалар, жарайсыңдар. Енді бүгінгі сабақта не үйрендік? Жануарлар не үшін дыбыс шығаратынын білдік. Жануарлар қай уақытта не үшін дыбыстайтынын түсіндік. Дыбыс қаттылығының дыбыс көзі мен қабылдағыш арасында қашықтыққа тәуелділігін түсіндік. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.